Біз Инкубатор ауылында тұратын, бір-бірімізге жақын араласатын 11 қыз келіншекпіз. Әрқайсымыздың отбасымызбен өз тіршілігіміз болғанымен, қуанышта да, қиында да бір-бірімізге демеу боламыз. Достығымызды нығайту үшін айына бір рет кезекпен бір-бірімізді үйімізге шайға шақырамыз. Бүгін кезек менікі болды. Төрт қызымыз келе алмады, бірақ жеті қыз келіншекпен бас қосуымыз өте көңілді өтті. Қыздар, мына коробкада не деп ойлайсыздар? Бәріңізге жетеді. Енді дастарханда тұрады, керекті зат. Чики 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 дейді. Зубочистка. Молодец. Мынандай зубочистка. Бұл жолы мен алтын түстес үй пішінінде жасалған әдемі тіс жуғыш сауытын ұсындым. Бәріңізге де керек. Деп. Қаншамыз? Бесеу. Алтауымыз, иә? Алтау екен. Шай берген сайын бір-бірімізге жүрек жарды тілектер айтып, үй иесіне ақшалай сыйлық табыстаймыз. Жақсылыққа жұмсаңыз. Әумин. Тілек айтыңыз. Тілек. А, бұйыртып ұстатсын, Аха. игілігіне жұмсайға. Әумин, айтпаңыз. Майнұр. Тілек айтыңыз. Игілігіңізге істетіңіз. Рахмет. Ақшаңыздың ақшаңыз тіпті көп болсын. Әумин, әумин. Берекесі. Бай бол. Әумин. Келін ал. Алыңыз, алыңыз. А, мынау бар ма еді? Е? Мынау бар. Алмайсыз. Ал енді алтын кассаңыз құтты болсын. Игілігіңізге жұмсаңыз. Әумин. Балаңыз үйленіп, келінді болыңыз. О, әумин, айтқан келсін, әумин. Дария. Ал, Майыр тәте, тек қана жақсылыққа жұмсап, армандағы затыңызды алыңыз. Әумин, айтқан келсін. Бұйыртсын сізге. Иә. Күшті домик. Бәрімізге үй бұйырсын осындай. Қаладан бәріміз бір-бір баспаналы болайық. Жаңадан бірінші Бүгін екі қыз келіншек менің шаңырағыма алғаш рет келді. Қазақы ырыммен оларды құр қол қайтармадым. Мен сол кісілерге кішкене болса да подарка. Өзімнен, не? Мына. Аз да болса көп дей көріңіздер. Мынау сізге, мынау сізге. Иә. Сосын мен ылғи айтамын ғой, гүл өсіремін неге. Мына гүлдерім не ше? Женское счастье. Ана мужской счастье ні әлі осы өсіріп көрмеппін. Осыны көбейтіп жатырмын. Ана күн 10 күн бұрын еккем. Бірақ ыдысы бар ғой. Кішкене үйдегі ыдысқа еге салғам. Енді сіздер барасыз да 10 күннен кейін мына жаңа ыдысқа отырғызасыздар. Жарай ма? Сіздерге мынау. Қазір гүлді әкелемін. Екеуіне де әйел бақыты гүлін және жаңа ыдысымен бірге сыйладым. Маған да гүл берген, сол гүлі өсіп жатыр. Гүл саласың дейді. Гүл әкелемін. Венера үлкен ба, Майнұр үлкен ба? Білмеймін. Майнұр үлкен, иә? Майнұрға үлкені. Майнұр, сіз үлкен. Ай, то есть Венера үлкен. Венера үлкен. Сізге үлкен, мынау сізге онда. Енді жаңа ыдысқа 10 күннен кейін отырғызасыздар, жарай ма? 10 күн. А то мынау Құтты болсын. Шай үстінде әңгіме айтып, әзілдесіп, әсем әуенге би билеп бір сергіп қалдық. Мен үшін көршілерім әрдайым жанымнан табылатын жақын жандарым. Сондықтан оларды менің алтын көршілерім деп атаймын.